Не керегін, не дұрысын бәріміз біліп тұрмыз, сонда да біз дәрменсіз. Ештеңеде істей алмай жай ғана мәтін жазып, арыз айтып әлекпіз. Елім жатыр аймақтарда жас жылап, өзін өзі құтқаруда шапқылап, туған ауыл, малы, үйі, еңбегі, сол ағында кетті олардың өмірі. Бір-біріне қол ұштарын беруде, керек десең жанын даяр беруге, иә, қазақ жанашыр жұрт дегенмен, білімділер, басшылар бар биліктен. Зілзаланың алдын алу, құтқару әрекеті жасалмаған неліктен. Адам жаны керек пе тек сан үшін? Рәміз емес қорғар елдің намысын, мемлекеттің қазынасы байлығы оның халқы, тыңда оның дауысын. Сот не үшін деген сұрақ тумай ма? Қорғансызды қорғай ма, жоқ соттай ма? Өлген үшін қыздың өзін кінәлап, қылмыскерге ешбір жаза болмай ма? Мына сөзді жүреді екем көп ойлап. Заң дегенді кімдер үшін кім жазады? Заң бойынша қатаң жаза кедейге, қалталыға жазылған ба бөлек бап. Кішкентайдан қорқушы едім өсуден, өскен сайын үрейлендім әлемнен. Екі жолдың бірін таңда дегенде ересектер ылғи жүрген теріспен. Адамдардан адамдық тым құрған, пара беру өз қалтасын ойлаған, тәртіпсіздік сондайлардан шығады, өз ісіне жауапсыздық танытқан. Керегі жоқ бізге елдің жаңасы, бізге керек өссе адам бағасы. Теңдік, тәртіп, тура жолдық орнасын, солар емдер халықтың мұң жарасын. Мен бәлкім сол әлі бала шығармын, үміт оты қайта жанған туар күн. Қазір күнім қара бұлттан көрінбей, ертеңіме қорқынышпен қараймын.